Біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Міне, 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 біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, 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 сегіз қырлы бір сырлы біздің жігіттер. Міне біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Міне үлкен кіші алшақын туыс бауыр ағайын, шын көңіліммен мен сіздерге айтамын. Қазіргінің жігіттері ол толайын, біздің жігіттерге жырдан асып алқа тағайын. Таныс әлде бейтаныс па бәрібір, үлкенге де кішікке де сый құрмет сәлем бір. Өз ана тілін қастерлеген, ардақтап таныта білген бір сырымен сегіз қыр. Қазағымның жігіттері кейде кейде қарапайым жігітке тән сән жыр жазайын. Байсалдылық сабырлық жігітке сән, кейде жібермес намыс бар дос бауыр ағайын. Ей арулар, қадірлеңдер жігіттерді, бұл жігіттер жалғанап үміттерді. Мұз болып қалған жүректі жібітеді, жасып қалған көңілді үгітеді. Туған туыс жақыннан алыс кетіп, сапқа тұрып сарбаз болып әскер өтіп, борышын өтеп адалдық намысымен, қуаныш пен сағыныштың желі есіп. Сабыр сақтап зұлымдыққа мойымай, жармаса да жау жағаға жасырмай, Отан үшін жанын құрбан жігіттер, жау алдында қабырғасы майыспай. Міне біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, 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 сегіз қырлы бір сырлы біздің жігіттер. Міне біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Міне, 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 міне. Алматының жігіттері арлан екен, Талдықорған жігіттері тарлан екен, Тараздың жігіттері жайсаң болса, Қарағанды жігіттері қайсар екен, Шымкенттің жігіттері шамар болса, Атыраудың жігіттері арман екен, Өскеменнің жігіттері өрен болса, Ақтөбенің жігіттері алып екен. Жезқазғанның жігіттері жезтаңдай, Қызылжар жігіттері кең маңдай, Зайсанымның жігіттері білекті, Семей жігіттері болаттай. Қызылорда жігіттері қыран болса, Оралымның жігіттері тұрақ екен, Ақтауымның жігіттері асыл болса, Астанамның жігіттері жомарт екен, Көкшетаудың жігіттері көсем дейді, Қостанайдың жігіттері шешен дейді, Аягөздің жігіттері төре болса, Түркістанның жігіттері имам дейді, Павлодар жігіттері бапшы екен, Нарынқолдың жігіттері сақшы екен, тыңдаушы құлақтарға алтын сырға, жігіттерім сегіз қырлы бір сырлы екен. Міне біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, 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 сегіз қырлы бір сырлы біздің жігіттер. Міне біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің